Арбустар ардақтағайын эфирде қортынды жыңалықтар студияда Гүлнас Қаукен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Семейде ақылды домофондар орнатылуда. Жаңа құрылғылардағы бейне камералардың көмегімен енді ауладағы қауіпсіздікті бақылауға болады. Абайдың Жидебай бөрілі қорық мұражайы үш жаңа кітап басып шығарды. Туындылар оқырмандарға таныстырылуда. Қаламызда футболдан үшінші өңіраралық жарыс аяқталды. Сайысқа 200-ден астам аяқ топшы қатысты. Семейде цифрлы Қазақстан жобасы аясында жаңа қондырғылар орнатылуда. Көп қабатты үйлердің кіреберісінде бірнеше қызмет атқаратын ақылды домофондар пайда бола бастады. Ол қауіпсіздікті қамтамасыз етіп қана қоймай, мобильдік қосымша арқылы бейне бақылау камераларын қашықтықтан көруді қамтамасыз етеді. Бүгінде мұндай құрылғылар қаладағы бірқатар үйлерге орнатылды. Соңғы бірнеше жылда цифрлы технология өміріміздің бір бөлшегіне айналды десе болады. Ол дамыған сайын, адамдардың өмірінің әжептәуір жеңілдей бастағандығы жасырын емес. Солардың бірі бүгінде қолданысқа енген ақылды домофондар. Оның үшеуі Қарағайлы шағын ауданындағы тұрғын үйлерге орнатылды. Құрылғының арқасында жаңа үйлердің иелері подъездеріне кіріп шыққан адамдар мен ауладағы жағдайды қашықтықтан бақылайтын болады. Бұған қоса домофонды әзірлеушілер оның көп қызмет болуында ескерген. Яғни ол азаматтардың қауіпсіздігі мен жайлы өмір сүрулеріне мүмкіндік береді. Әрбір домофон цифрлы бейнекамерамен жабдықталған. Ол тәулігіне 24 сағат бойы үй маңын түсіріп тұрады. Мәліметтерді ішкі істер басқармасындағы жедел басқару орталығына жібереді. Сондай-ақ оны тұрғындар мобильдік қосымша арқылы көре алады. Бұдан басқа домофондар шұғыл хабарландыру жүйесімен жабдықталған. Яғни төтенше жағдайлар кезінде домофондар тұтқасы дыбыс зорайтқыш тәртіптемесіне көшіп, мұндай жағдайда не істеу керектігі жайлы тұрғындарды ақпараттандырады. Жалпы жаңа шағын ауданда 4 мектеп пен 4 балабақшаның құрылысы жоспарланған. Сонымен қатар 150 орындық балалардың қалыпқа келтіру орталығын салу үшін жобалық сметалық құжаттама келісімнен өтуде. Бүгінде 6 үй тұрғызылған. Қаланың бас сәулетшісінің айтуынша, Қарағайлы шағын ауданындағы тұрғын үйлер мен мәдени спорттық нысандар жаңа технологияларды қолдану арқылы салынуда. Құрылыс заманауи технологиямен жасалған материалдардың қолданылғандығымен ерекшеленеді. Тіпті Абай арена ғимаратының өзі ерекше. Меніңше біздің өңірде мұндай нысан жоқ. Сондықтан алғашқы қанат қақты жобалар Семейде. Тұрғын үйлерге келетін болсақ, мұнда кірпіштен басқа жиналатын каркаста пайдаланылуда. Қазірде жаңа ауданда құрылыс жұмыстары барынша қарқынды жүргізілуде. Жылдың соңына дейін мұнда тағы 13 тұрғын үйді пайдалануға беру жоспарлануда. Эльмира Жүсінбек қызы Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Семейде жыл басынан бері жол көлік оқиғаларының салдарынан 17 адам мерт болып, 281 адам жарақаттанған. Қалалық ішкі істер басқармасының мәліметі бойынша биыл 206 жол көлік оқиғасы орын алған. Осыған байланысты қылмыстық істер қозғалған. Жолдағы жазатайым оқиғалардың басым көпшілігі жаяу жүргіншілерді қағып кетумен көліктердің қақтығысуына байланысты. Ағымдағы жылдың 9 айында қалада 26541 жол жүру ережесін бұзу фактісі тіркелген. Бұған көбіне жүргізушілердің жол жүру тәртібін бұзуы себеп. Олардың арасында жылдамдықты сақтамау мен жаяу жүргіншілерге арналған жолдан өту ережелерін бұзу оқиғасы көш бастап тұр. Соңғы жол көлік оқиғасы 2-ші қазан күні аспалы көпірде орын алған. Мұнда бірден үш көлік қақтығысқан. Оқиғаның орын алуына жылдамдықты сақтамаған Шевроле автокөлігінің жүргізушісі себепкер болған. Салдарынан Хайландер мен Газель көліктерде соқтығысқан. Ішкі істер басқармасында атап өткеніндей, Семейдегі жүргізушілердің саны жыл сайын 5000 адамға артып отырады. Олардың басым көпшілігі 23 жасқа дейінгі жастар. Семей қалалық ішкі істер басқармасы тарапынан, сонымен қатар жергілікті полиция қызметі тарапынан осы жол көлік оқиғаларын азайту, жалпы жолдағы авариялық жағдайды болдырмау мақсатында кешенді түрде профилактикалық жұмыстар жүргізіліп отырады. Яғни бұл жаңағы әртүрлі бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, не болмаса ұжымдарда кездесу, жолда жүру, қауіпсіз жол айлықтарын, не болмаса жаңағы мектеп, абайландыр балалар сияқты жедел сауықтыру шараларын өткізіп жатамыз. Соның нәтижесінде жалпы көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 3% төмен.
Семейде экстремизм мен терроризмнің алдын алу мен халықтың діни сауаттылығын арттыру мақсатында ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Шара қалалық ішкі саясат бөлімі мен дін мәселелерін зерттеу орталығының ұйымдастыруымен өткізілуде. Ақпараттық түсіндіру тобының құрамында мемлекеттік және құқық қорғау қызметкерлері мен дін өкілдері бар. Мақсаты халықпен кездесіп, дәстүрлі және дәстүрлі емес діни ағымдардың ерекшеліктерін түсіндіру. Жыл басынан бері ақпараттық түсіндіру тобы 150-ге жуық кездесу өткізген. Басқосулар оқу орындары мен емдеу мекемелерінде ұйымдастырылған. Бүгінде бұл жұмыс кәсіпорындардағы жұмысшылар арасында жүргізілуде. Ұйымдастырушылардың айтуынша, кездесу барысында қатысушылар тарапынан көбіне дәстүрлі емес ағымда ұстанатын адамдардың киім үлгісі мен әлеуметтік желі арқылы таратылатын діни мазмұндағы ақпараттарға байланысты сауалдар қойылады. Алдағы уақытта осы сынды кездесулер орта буын оқу орындарының бірінші, екінші курс студенттері үшін жүргізілмек. Дәстүрлі емес діни ағымдағы бірлестіктер болсын, немесе солар жайында ақпаратты жеткізіп, әлеуметтік желідегі, немесе түрлі WhatsApp желісіне келетін экстремистік немесе ұлтаралық байланысты қатынастарды бұзатын бейнебаяндардың жәнегі сақ болуды, сонымен қатар оның таратылымы, немесе ол егер экстремистің террористік бағытта болсын, немесе жәнегі айтқандай ұлтаралық алауыздықты келтіретін бейнебаяндар оны таратып отырса, жауапкершілікке тартылатын оның барлығын жеткізіп отырмыз. Діни сауаттылығымыз көтеру бар әрбір адамның. Бізде көбінесе жұмысшылар оған уақыттар да жетпейді. Мысалы жұмыстан шаршап шалдығып келеді, сондықтан өздерінің отбасындағы балалары шетте қалып қалады. Сондай болмау үшін мынандай діни ағарту жұмыстары жасалу керек шығар деп ойлаймын. Қазақтың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезовтің туған күніне орай Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік қорық мұражайы үш кітап басып шығарды. Солардың бірі елімізде ғана емес, өзге мемлекеттерде де танымал Көксерек атты авторлық туындысы. Қалған екі кітап жазушының өмірі мен шығармашылығына арналған. Биыл жарық көрген басылымдардың бүгінде алғашқы оқырмандары да бар. Жазушы, драматург, ғалым Мұхтар Әуезовтің туғанына 120 жыл толуына орай, Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік қорық мұражайы, Әуезов және Аягөз, Жас Мұхтар және Көксерек атты үш кітапты жарыққа шығарды. Туындылардың басылып шығуына ғалымдармен қатар мұражай қызметкерлері де атсалысқан. Бұл кітаптардың барлығы да жаңағы қалың көпшілік оқырманға және де бүгінгі күнде Әуезовтің шығармашылығы мен өмір жолына қызығушылық танытқан барша оқырмандарының таңданысы мен талғамына сай деп айтуға болады. Әр кітап 100 данамен басылып шыққан. Әуезов және Аягөз, Жас Мұхтар туындыларында жазушының өмірі мен шығармашылық жолы, ұстаздық семинариядағы оқу жылдары баяндалған. Үшінші кітап болып Көксерек повесі басылды. Таңдауда кездейсоқ емес. Бұл туындының әлем әдебиетінде алар орны ерекше екендігін шетелдік әдебиеттанушылардың өзі атап өткен дейді мұражай қызметкерлері. Алдағы уақытта да осы аталған осы үш кітаптың да таралымын арттыру алдағы күннің жоспарында бар. Неге біз жаңағы мысалы Көксерек деп айтып отырмыз, Әуезов және Аягөз және де Жас Мұхтар деп айтып отырмыз. Бұлардың барлығы да біздің бүгінгі күндегі әдебиетімізде де жаңағы көптен көп атала бермейді және де таңдаулы, таңдамалы дүниелердің бірі. Біздің, яғни өзіміздің елге, өзіміздің жерге қатысты тікелей құнды дүниелер болғандықтан арнайы шығарып отырмыз. Кітаптарға қажетті ақпарат мұражайдың ғылыми кітапханасы қорынан алынған. Бүгінде онда мерзімді басылымдардан бөлек 14 мыңға жуық кітап бар. Гүлназ Қаукен, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Және де соңғы ақпарат, Семейде балалар арасында аяқ доптан үшінші өңір аралық турнир мәресіне жетті. Сайыста қалалық футбол қауымдастығының жүлдесі сарапқа салынды. Бір аптаға жуық созылған тартысты бәсекенің нәтижесі бойынша жерлестеріміз жеңімпаз атанды. Өңір аралық турнир УЕФА футбол апталық аясында ұйымдастырылған. Бұл жолғы жарысқа Семейден өзге Өскемен, Павлодар, Риддер мен Шаманайха қалаларының командалары қатысты. Турнир балалардың спортқа деген қызығушылығын арттырып, футболды дамытуды көздейді. Основная цель проведения
Это выявление. Жарыстың мақсаты балғын спортшылар арасынан үздіктерін анықтап, олардың шеберліктерін шыңдау. Олардың болашақта өз қаласының немесе өңірінің ғана емес елдің намысын қорғайтындай нағыз футболшы болып өсуіне ықпал ету. Турнир барысында көптеген дарынды балаларды анықтадық. Спортшылар алдағы уақытта жанкүйерлерін әлде қуантады деген үміттеміз. Спорт бәсекесі 2007 және одан төмен жылғылар арасында өтті. Турнирге жалпы саны 12 команда, яғни 200-ден аса сайыскер қатысты. Жарыс нәтижесі бойынша ақтық сында қарсыластарына есе жіберген өскемендік Алтай бір командасы 3-ші орынға тұрақтады. 1-ші орынға таласқан Павлодардың Иртыш командасын семейлік Цементник командасы 2-0 есебімен ойсырата жеңді. Әрбір ойының алдында біз тыңғылықты дайындалдық. Біз жарыста бірінші орын алғанымызға қуаныштымыз. Командамыздың әрбір мүшесі жеңіске жету жолында барын салды. Турнир барысында үздік ойын көрсеткен спортшыларға түрлі аталымдар бойынша сыйлықтар табыс етілді. Ал жеңімпаз командалар кубоктар мен медальдар және мақтау қағаздарымен марапатталды. Рыскүл Мадвасова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.